8 миллиард, 8-9 миллион теңге өсімдік шаруашылығы 3,6 миллион теңге көлемінде. Нақты көлем индексі өткен жылғы тиісті кезеңмен салыстырғанда 101.6% құрап отыр. Әрине, бұл әрбір ай сайын өзгерістерге ұшырап отырады. Дегенмен негізгі біздің осы ауыл шаруашылығы саласындағы жеке негізгі капиталға инвестицияларды ұйымдастыру мақсатында және ғылыми әдістемелік көмек көрсетуге еліміздегі ірі оқу орны Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті оқу орнының ғалымдары арнайы келіп отыр бүгінгі семинарға. Таныстыра кетейін, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы кафедрасының профессоры Мырзакулов Серғалы Меманқұлович. Акушерлік хирургия және өсіп өну биотехнологиясы кафедрасының меңгерушісі, биология ғылымдарының кандидаты профессор Усенбеков Есенғали Серикович. Сондай-ақ бүгінгі жиынға енді қазіргі мынау карантинға індетке байланысты біз үлкен көлемде жинасақ бұл өте бізге тиімді болар еді. Бірақ өкінішке орай біз шағын ғана мінекей негізгі деген ірі шаруашылықтардың ғана басын қосып отырмыз. Сондықтан бөлім басшылары, мамандар, ауылдық округ әкімдері, шаруа қожалықтарының жетекшілері бүгін қатысып отыр. Әрі қарай бұл жұмысты біз дамыту, бүгінгі қозғалатын осы семинардағы көтерілетін мәселелер, қойылатын сұрақтар, толғандыру жүгін, келелі мәселелерді біз келешек өзімізде өткізетін мүмкін шараларды басқа шаруашылықтарға жеткіземіз деген ойдамыз. Сондықтан бүгінгі семинарымыздың алғашқы мен сөзін мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы кафедрасының профессоры Мырзакулов Серғалы Меманқұлұлына берілуі керек. Мысалы мен айтамын, бәле шаруашылық 10 бас ақ бас алғысы келіп тұр, бір бұқасымен қосып. Бәле шаруашылық 100 бас әулиекөл алғысы келеді, 3 бұқасымен деген сияқты ше. Вот содан кейін оның мойнына жаңа договорласып, нотариальный кәдімгідей кредит қылып жаңа 6%, 5%-пен кредит оформить етіп берсе, ол хозяйство кредитті де алмайды ақшаны. Иә, бірақ енді мойнына өтеуге өзі келіседі ғой, жаңағы ақша алған болып саналады, бірақ малы өзіне жетеді. Иә. Дұрыс па? Шетелден жаңа тастық қой, сәмірлікпен де тастық, кемеден де тастық. Осындай негізі ұйымдастырса, сол негізі мал шаруашылығын бірден бір дамытатын сол шығар деп ойлаймын. Өз басым жеке пікірім енді ол. Маша несі бар, онандай берме, мынандай берме. Ол бұл жерде бәрі жоғары жақтың шешімі ғой, қабылдау. Иә, біліп отырмын. Но сонда да біз не беріп отырмыз ер оларға? Дұрыс айтасыз сіздер. Осындай халықтан сұраныс, былайша айтқанда. Сонда жіберіп отырсақ, ол мүмкін келешекте оны түсіне ма, ары қарай, но бірақ бәрі бағындыру қиын нәрсе да бұл. Өте бұл субсидия деген нәрсе қазіргі алу қиын болып баратыр барған сайын. Енді бұл сол жоғары жақтан басталады, даже ауданның несінің өзінде де солар несі ойнап жүреді. Мынау заңның бәрі астанада отырып жазылады ғой. Былай қарасаңыз ауылдың адамдары аз. Иә. Әлеуметтік желіде де айтылып жатыр. Ол жерде мысалы біздің ауылдың ауданнан қашықтығы, халық санының аздығы, жаңағы кворумдарымыз, оның бәрі жалпы Қазақстан бойынша заң шығады. Ол Алматының қасындағы хозяйствоға, Қарағандының қасындағы хозяйствоға бөгеді мына мысалы ше. Ал біздің жаңағы 100 немесе 50-30 сиыр ұстап отырған фермерлікке хозяйство ғой, оны субсидияның өзі солай ғой, 50 бастан төмен болса алмайды. Иә. Сонда қалай дамытамыз біз қарапайым қауым? Основном соны ұстап отырған жаңағы шағын шаруа қожалықтар ұстап отырғанның 98% өзіміздің қазақтарымыз. Былай қарасаң, ал енді анау немістер, анау бір по республике уровеньдегі олар миллиардтап алып отыр ғой субсидияны. Иә. Біздің кафедрада тәжірибесі өте үлкен Мардан Мұхамедович Жуланов деген профессор ағамыз бар. Ол кісінің жасап жүрген жұмысы былай. Өткен 2020 жылы Шығыс Қазақстан облысы, қазір ауданның атын ұмытып қалдым, бір шаруа қожалығымен өткен жылы 1.5 миллион теңгеге олар келісім шарт жасады. Сөйтіп барып где-то май айының аяғында, июнь аяғында ана сиырлар енді бір күйлегенде жайылымға шықты, дұрыс болды деген кезде ол кісі өзінің командасымен 4-5 кісі барады. Барғанда бір 18-20 күнге барады. Сол кезде ана сиырларда өздерінің гормональдық препараттардың схемасы бар. Мысалы ол схема бір 8 күнге 10-12 күнге есептелген. Мына препарат салады, екіншісі үшінші сиыр күйлейді, ұрықтандырады. Бірақ ол заттырады, ол енді бір сиырға бір 6-7 мыңға дейін шығып кетеді. Ана гормональдық препараттарын сатып алады, жасайды. Бірақ олар ол кісілер өте жоғары нәтиже алды. 92-98% андай табынға байланысты әр жерде әртүрлі результат. Енді биыл сол шаруашылық үйреніп жатыр. Биыл 2021 жылы ол кісілер өткен июнь айында бір рет барды, өткен тамыз айында бір рет барды. 3.5 миллионға не жасады? Келісім шарт жасап, ұрықтандырды. Мен оның бәрін мысал ретінде айтып отырмын. Біз енді осындай әдістерге көшуіміз керек. Егер фермерлік шаруашылық болса, Құдайға шүкір ол кісілердің жағдайы бар, мал басы бар. Сондықтан бұл жерде
жаңа 1.5 миллион болсын, 3.5 миллион болсын, көп сумма ма, аз сумма ма, осы жұмыс жасауымыз керек. Жасасақ бізден одан жағы оң нәтиже аламыз. Енді қолданыстандыру техника семинарды дайындау. Өзіңізге белгілі Қазақстан Республикасының агроөнеркәсіп кешенін дамытуды мемлекеттік бағдарламасын қабылдағаннан бері 2017-2021 жылдарға біздің елімізде ауыл шаруашылығы саласын дамытудағы оны жүзеге асыру бағытында көптеген ауқымды істер атқарылып жатыр. Міне осы бағдарламаны жүзеге асыру бағытында біздің ауданымызда да 8 ауыл шаруашылық кәсіпорны, 681 шаруа қожалығы жұмыс жасайды. Аудан экономикасының негізі бағыты ол ауыл шаруашылығы екені өздеріңізге белгілі. Оның ішінде мал шаруашылығы болғандықтан жалпы өнім көлемін ет, сүт, жұмыртқа өнімдерден құралады. Арт бұзау да 7 айдан асты ма, қорымға арт десе ол артпайды. Содан барады да биылғы туған ұрғашылды, келесі жылы барып бұзаулайды. Сосын ол бұзаудың енесі не болды, ана бұзау не болды, от қазір бізді құртып тұрған осы. Елтоқсы туралы заң шықпай, біз ешқандай нетемай отырмыз. Оны индустриялық десек, бағылған мал мен жайылым тұрмай, свободада жүрген малдың әлеуетін не. Шағының биіктігі. Мана. Кетірма. Дәже дайып жеріңіз, не шығу? Мана. Осы крестец дейміз ғой. Мана, мына жерден алып тұрмын. Мына не жер бер дейміз. 135. 135-ті беріп. Енді аламызда таяқшамен глубина груди дейді. Ол біздің мынау алдының мынау несі бар ғой? Кеуде. Кеудесін астын тұрмайды. Енді бұны ашпа ма мынау? Ашпа. Мынаны ашыңдар ма? Болды, болды, молодец. Міне. Кеудесінің тереңдігі деп осыны алайды. Кеудесінің тереңдігі. Кеудесінің тереңдігі. Жолдың. Жолдың.
қыздар, мен қыздар. А, көрейік. Енді жаңа көшесіздермен керекіске жаған айттық. Мынау манизировка жаған қалай жүргізуді. И неден бастауды. Енді әр малды үйістік жеке өзінің данның шығару үшін малды үйістік алып кетесіз ғой. Алып кеткеннен кейін әдетте нөмірін керегі дейсіз. Нөмірі бар ма, жоқ па? Нөмірі тұсқасты. Сол үшін мына жерде вышивкамен нөмір болғанда қазіргі жердің нөмірін деңгейі бар. Сен көрдің бе? Енді сен мына жерді ашып. Жауымның артынан тұр ғой. Ол міне.